Қайырлы таң, қымбатты достар, сіздермен қайта жүздескенімізге өте қуаныштымыз. Әдеттегідей таңғы жаттығу айдары ол дегеніміз, біз бүгін денсаулығымызды нығайтып, дене сымбаттылығына көңіл бөлетін боламыз. Сіздер дайын болсаңыздар, менің қолымда мынандай таяқша бар. Сіздерде болмаса, үйдегі оқтау да әбден жарап қалады. Сіздер жүгіріп барып алып келіңіздер, ал мен не үшін керектігін сіздерге түсіндіріп өтейін. Сонымен біз қыз болсын, ер кісілер болсын, әйел кісілер болсын, балалар болсын, иә, көбімізде мына қолтығымыздағы мына жердегі май жиналып қалады. Дәл осы жерден көбіміз ұялып, жаңағыдай ашық мынандай кимоно көйлектерді киюге біраз қысылып жатамыз. Ал егер де сіз дәл осы жаттығуларды бір ай, екі ай көлемінде үзбей орындайтын болсаңыз, мына жердегі майдан бірден арылатын боласыз. Сонымен достар, аяғымыз иықтың бойымен ішімізді өзімізге тартып тұрамыз. Иә, мынау таяқшаның бір жағынан және екінші жағынан осылай ұстап аламыз дағы. Оңға және солға. Кеттік, дайынбыз ба? Оңға, солға көтере бастайсыздар. Байқасаңыз, мынау тура иық буынына өзінің жақсы салмағын түсіріп жатыр. Ол дегеніміз мынау қолтықтағы майды барынша тарту, созу. Қолдыңда бұлшық еттері шынығады дәл осы жерде. Ішіңізді өзіңізге тартып тұрыңыз. Асықпай жай жасауға да болады. Тездетіп те жасауға болады. Тамаша. Ал енді екінші жаттығу. Аяқты сәл бүгейіміз. Мен сіздерге жанынан көрсетейін. Аяқты сәл бүгейіміз. Және осыны алып. Оңға және солға. Жоғары солға, жоғары оңға. Жоғары солға, жоғары оңға. Жұмыстаймыз. Неге тізені бүгіп алдық деп ойлайсыздар ғой? Арқаңызды тіке ұстаңыз, бел омыртқаға салмақ түсірмейтіндей етіп жұмыс істеу керек. Төрт, үш, екі, соңғы, бір. Жарайсыздар. Ал енді үшінші жаттығуға мұқият болыңыздар. Бұл өте тамаша, еткені қолмен қолтықтағы майды кетіріп қана қоймай, сонымен қатар ішіміздегі қиғаш бұлшық еттерімізге көңіл аударамыз. Кеттік. Сол жақтан оңға қарай айналдырамыз. Жарайсыздар, және басқа жаққа қарай айналдырамыз. Соңғы төрт, үш, екі, және бір. Тамаша. Дәл осы жаттығуларды орындау арқылы сіздердің тек қана қолтықтағы май емес, сонымен қатар ішіңіздің қиғаш бұлшық еттері, дельта тәріздес арқамыздың бұлшық еттері және омыртқамыз шынығады екен. Міне осындай жаттығуларды мынандай қарапайым таяқшаның көмегімен орындап өзіңіздің денсаулығыңызды нығайтуға әбден мүмкін екенін көздеріңіз жетті деп ойлаймын. Олай болса, таңғы хабардағы таңғы жаттығуды жіберіп алмай, үзіп алмай бақылап отырыңыздар. Біз сіздермен келесі кездескенше дейміз. Сау-саламатты болайық.